Ұлы дала жорығы марафон бәйгесінің басталуына 11 күн қалды. Бұл жарыс әлемдік тұқымдардың мәртебесін көтеріп, ұлттық қолтумаларды дамытуға серпін бермек. Елде тұңғыш рет өтетін Ұлы дала жорығының жай-жапсарын Жорық ат спорты федерациясының президенті Бақытжан Тұрлыбековпен талқылайтын боламыз. Бақытжан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Амансыз ба? Осы студияда сізбен мамыр айында жолыққан болатынбыз. Мамыр айының 24-інде. Иә, ол кезде республикалық жарыс өткен еді. Шабандоздар сонда Павлодардан Астанаға дейін шапқан болатын. Біздің арна ақпарат таратты, өзіңізбен де кездескен болатынбыз. Енді халықаралық деңгейдегі жорық қай жерден басталады? Ерекшелігі қандай? Иә, көп рахмет сіздерді тараптарыңыздан көп қолдау болып жатыр ақпараттық біздің жобаға. Кеше Павлодардан Астанаға маршрутымызды да бастан аяқ республикалық іріктеуді ақпарат сүйемелдедіңіздер. Бұл жолғы жарыс Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Ботай қонысынан болады. Біз маршрутты өркениеттің тал бесігі Ботай қонысынан ұлыс Астанаға деп алып отырмыз. Бұйыртса 3-ші 40-те басталып, 500 шақырымды 5 күнде басып өтіп, Астанаға 7-ші 40 күні кешке жететін болады командалар. Енді елдегі жорықта 19 команда қатысқан білеміз, арасында аруларымыз да бар. Ал биыл ел намысын неше команда қорғайды? Шетелден қанша команда келейін деп отыр? Қай елдер қатысады? Биыл қазір халықаралықта кеше іріктеуден өткен 3 командамыз бар. Бірінші, екінші, үшінші орын алған. Сондай-ақ біз жеке дара әр жылқы тұқымынан бір-бір аттан қосқан болатынбыз. Жете ала ма, жете алмай ма деп. Соны солардан бір-бір команда шығарып отырмыз. Ол біздің қазір әулиеата тұқымы бар, сосын көшім салт мінетін тұқымы бар, сосын найман жылқысы бар, қостанай жылқысы бар. Және үшеуіне қоссақ жаңағы төртеуі төрт тұқымды, бұл жетеу болады. Сосын Ақмола облысынан білесіздер, былтыр аруларымыз шыққан. Олар биыл да Тамирис деген атпен шығайын деп отыр. Сонымен 8, 9-ші бізде қазір маңғыстаулық қарындастарымыз, олар да бір команда болып шықсақ деп үндеу жариялады, мүмкін онда біз қосып қаламыз, сонда Қазақстан 9 команда шығады. Енді біздің бұрымдыларымыз үйреніп қалған, 19 команданың арасында қатысты, жақсы өнер көрсетті. Енді білуімше бір ақпарат шықты, оңтүстік африкалық команда қатысады екен, олардың арасында да қыздар бар екен деп. Енді оларға қиын болмай ма бұдан да ұзақ уақытқа шабуға? Иә, дұрыс айтасыз, ЮАР, яғни оңтүстік Африка командасында 4-5 адамның 4-еуі қыз бала болады. Олар бізге видео бейне нелерін жіберді. Олар тіпті атқа мініп алып, Африканың ыстығында зебра қайырып жүрген, жираф қайырып жүргендерін олар шыдайды деп ойлаймыз. Енді бұл оңтүстік Африканың ғана емес, бізде кабардин жылқыларымен келейін деп жатыр. Олардың ішінде де 4 қыз бар. Яғни бізде бұл жолы қыздар саны өте көп болады. 4 команда. Жалпы қанша мемлекет қатысайын деп жатыр? Өйткені естідім, бір ақпарат бойынша қырғыздар тіпті осы жорыққа орай бір арнайы жарыс ұйымдастырыпты. Иә, біз жорыққа қазір 10 шақты команда, 10-дай команда қатысады деп көзделуде. Бізге қазір өтінім бергендер 10-ға жетеді. Қырғыз, дұрыс айтасыз, қырғыздар жаңа қырғыз жылқы тұқымы бар. Осымен олар 300 шақырымға қазір іріктеу өткізді өздерінің республикалық іріктеу Қырғызстанның. Ол жерден қазір қырғыз командасы келеді, Татарстанның татар жылқысымен татар команда, Татарстан командасы келеді, Башқұртстан, Кабардин, Қарачай және Ресейдің құрамасы келеді деп отырмыз. Ал алыс шетелдерден Венгрия, Иран, Түркия және өзіңіз айтқан жаңағы оңтүстік Африка командасы қатысады. Яғни 10 команда деп отырмыз қазір. Жүлде қорына тоқталып өтсеңіз. Жүлде қоры біз демеушілердің есебінен жасалып келе жатыр. Бұған дейін бұл жолы біз жүлде демеушілерімізге өте үлкен жауапкершілік жүктеп отырмыз. Бірінші орынға біз бұл жолы 100 мың доллар бергіміз келеді. Өйткені шетелдік командалар қатысады ғой. 100 мың доллар, екінші орынға 60, үшінші орынға 40 мың доллар деп отырмыз. Енді әрине бұның бәрі регламентке байланысты. Егер 5 ат боп финишке жететін болса, олар 100 мың алады. Ал егер 4 ат болса, бізде регламентке сай 80 мың, 3 ат болса 60 мың доллар алады. Енді 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары да басталады ғой. Осы жарыста жеңген команда осы дүниежүзілік көшпенділер ойынына қатыса ма финалына? Біз жалпы Ұлы дала жорығы жобасы бұл көшпенділер ойынның аясында өтіп жатыр. Біз былай айтқанда көшпенділер ойынының көркін қыздыратын жоба боламыз. Оған қоса бізде ертең мәдени шараға, парадқа біздің командаларды қатысады деп күтілуде. Бұл жоспарда солай. Енді халықаралық жарысты өткізгеннен кейін алда тағы да қандай жоспарларыңыз бар?
халықаралық жарысты аман есен өткізіп салған соң, біздің бұнымен тоқтайын деп отырған жоқпыз, өйткені бүкіл әрбір мемлекеттің өз жылқы тұқымы бар. Бұл жылқы тұқымдарының ішіндегі, бұған дейін 45-ші жылы бүкіл ресейлік ғылыми зерттеу институты 45-ші жылы соғыстан кейін жарыс жасалған, ол жерде Қазақстаннан жылқы қатыспаған делінеді. Сол жерде рекордтар жаңарған кезінде 500 шақырымда 5 күнде жүріп отырып, 68 сағат 10 минут өткен, кеше біздің республикалық іріктеуіміз 500 километрді 5 күнде 32 сағат 38 минутта өтті. Бұл деген 30 сағатқа дейін айырмашылықпен өтті. Біз бұдан ары барып, қазір бүкіл осы Евразиядағы жылқы тұқымдардың ішіндегі ең мықтысын іріктесек деп отырмыз. Себебі ұлы дала жорығы жобасы бұл әлемдегі ең мықты әрі шыдамды тез қалыпқа келетін жылқы тұқымдарын іріктейтін далалық лаборатория деп атаймыз біз өзіміз. Енді көптеген мемлекеттен адамдар келеді. Бота елді мекен таңдағандарыңыз да бекер емес екен, өйткені жылқы малын алғаш қолға үйреткен сол жер деп атаймыз ғой. Дұрыс айтасыз, Ботай қонысы бұл бізге киелі мекен, неге біз оны өркениеттің тал бесігі деп отырмыз. Ол өркениет кезінде көшпенділер өркениеті бұл жылқы тұяғымен тарады. Біздің енді осында үлкен жерімізді ата бабаларымыз жаяу жүріп қорғап қалған жоқ қой. Біз жылқымен қорғады. Осы біздің Ботай қонысы бұл әлемдегі, және өзіңіз айтқан, 5000 жылдан астам уақыт бұрын жылқы қолға үйретілген дейді. Яғни бүкіл жылқы атаулының отаны біздің Ботай. Яғни солтүстік Қазақстанда Ботай қонысы деп атауға болады. Сондықтан біз осы ат жарыс болғаннан кейін біз Ботайдан бастап отқанбыз сондықтан. Істеріңізге сәттілік тілейміз, жарыс жақсы өтсін. Біздің студиямызға келіп, ақпарат бергеніңізге рахмет. Бізде өз кезегімізде жан жақты сіздерді қолдауға тырысамыз. Рахмет. Рахмет, көп. Бізде студияда қонақта болған Жорық ат спорты федерациясының президенті Бақшан Тұрлыбеков болды.